Армысыздар, басты ақпаратқа арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара. Денсаулық сақтау министрлігінің ресми мәліметіне сай, елімізде коронавирус індетін жұқтырған тағы 24 жағдай тіркелді. Оның 9-ы Алматы облысында, 7-і Түркістан өңірінен анықталды. Алматы қаласында 5 адам тіркелсе, Нұр-Сұлтанда 2-ау және Қызылорда облысында 1 науқас шықты. Жалпы ең көп дерек Елордада тіркелді. Бас қалада 251 адам жұқтырды. Ал Алматы қаласында 165 науқас тіркелсе, Қызылорда облысында 118 жағдай анықталды. Сонымен қазір елімізде індетті жұқтырғандар саны 951 адамға жетті. 99 адам жазылып шықты, оны көз жұмды. 12 сәуір күнгі жағдай бойынша Алматыда 15 медицина қызметкері коронавирус инфекциясын жұқтырды. Бұл туралы қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасы хабарлады. Науқастардың арасында бір жүпті әйел бар. Айта кетейік, бұған дейін 12 медицина маманнан вирус анықталған болатын. Осылайша соңғы 2 тәулікте 27 маман коронавирусқа шалдықты. Олардың қатарында дәрігерлер, медбикелер де бар. Таратылған мәліметке сәйкес 2 науқас ауыр халде жатыр. Қалғандардың денсаулығы қанағаттанарлық жағдайда. Ертіс өңірінде бүгіннен бастап карантин жарияланды. Бұл туралы Павлодар облысының бас санитарлық дәрігері қаулы етті. Құжатта көрсетілген негізгі талаптарға орай ерекше жағдайда жұмыс істейтін азаматтарды қоспағанда өзгелерге қала аудандардың аумағына кіріп шығуға тыйым салынды. Облыстағы елді мекендердегі карантиндік аумақтар бақылануға алынып, темір жол және автовокзалдардың жұмысы уақытша тоқтатылды. Сонымен қатар білім беру мекемелері мен екінші деңгейлі банктер жұмыс істемейді. Тамақ өнімдері мен дәрі-дәрмек саудаланатын нысандардың жұмыс режимі таңғы 9-дан кешкі 8-ге дейін шектелді. Сондай-ақ азаматтар тұрғылықты жерден тыс аумақта жүргенде маска кию керек. Әзірге карантин мерзімінің қашанға дейін ұзартылатыны белгісіз. Елорда карантинге жабылғалы осымен бір ай болды. Вирустың таралу қаупі әлі де сақталғандықтан шектеу шаралары сәуір айының соңына дейін алынбайды. Ал осындай жағдайда бас шаһардағы тіршілік қалай өтіп жатыр? Ол жайлы бізге тікелей байланысқа шыққан әріптесім Риат Шони айтып бермек. Ол Шұбар елді мекеніндегі блок бекетте тұр. Риат, сіз эфирдесіз. Рахмет, Марал. Иә, таңмен таласа таң сәріден біз Шұбар елді мекені маңындағы блок бекетке жеттік. Айта өту керек, бұл соңғы, яғни 7-ші блок бекет. Бұған дейін менің әріптестерім Нұр-Сұлтан қаласын жағалай 6 блок бекеттен тікелей қосылымға шығарып, ондағы жұмысты көрсеткен болатын. Дәл қазір білеке өздеріңіз көріп тұрсыздар, бұл жерде мамандар қызмет атқарып жатыр. Күшейтілген тәртіпте әрине келіп кетіп жатқан көліктер ағыны аз, өйткені бұл ең кішкентай блок бекет екен. Бұнда тек қана өтуге рұқсат етілген көліктер, яғни қаланың тіршілігін қамтамасыз ететін мамандарға өтуге рұқсат, яғни тиісті құжаты болса әрине. Яғни қоқыс шығару компаниялардың жүк көліктері өтіп жатыр, электриктерді тасымалдайтын көліктерде өтіп жатты. Барлығын әрине мамандар жіті тексеріп жатыр, бөгде адамдардың болмауында қадағалауда қатаң түрде, ал дәрігерлер болса олардың дене қызуларын өлшеп жатыр. Айта кету керек, төтенше жағдай режимін мемлекет басшысы осы айдың соңына дейін созған болатын. Сол себепті қазір қаланың тіршілігін қамтамасыз етуге атсалысып жүрген азаматтардың жүруіне ешқандай шектеу болмасы үшін олар берілген тізімді мерзімнен асып кеткен болса оны ұзарту керек. Яғни жаңа ғана өзіміз көрдік, бұл жерде полиция қызметкерлері электриктерді тасымалдаған көлікті тоқтатты, ол базада жоқ болды, жүргізуші, яғни оның жүруіне рұқсат болмаған екен. Яғни басшылығы оның жүру уақытындағы мерзімін ұзартпаған болуы керек. Сол себепті полиция қызметкерлері оның жүруіне шектеу қойған болатын, бірақ олқылық дергезінде жойылып, ол жұмысқа ары қарай жүріп кетті. Тағы айта кету керек, мамандар мінекей өздеріңіз көріп тұрсыздар, бұрынғы қалыпта жұмыс істеп жатыр, ешқандай дүрбелеңге жоқ. Заң бұзушылық орнатқандарда азаматтар байқалмады. Марал, менің әзірге айтар мосы, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Риат. Карантинге жабылған Елордадағы номер 6 бекеттің жұмысымен таныстырған әріптесім Риат Шони хабарымызды жалғастырамыз.
Бүгін Елордада жұмысын қайта бастайтын кәсіпорындардың нақты тізімі қаралады. Төтенше жағдай режимін қамтамасыз ету жөніндегі қалалық штабтың мәлімдеуінше, мемлекеттік комиссияның отырысында қызметін жандандыруы тиіс мекемелер анықталады. Бұған дейін президент карантиннің ұзартылуына байланысты жұмыс орындарының тізімін қайта қарауды тапсырған еді. Қызметін бастайтын нысандар қатаң санитарлық-эпидемиологиялық тәртіпті қамтамасыз етуге міндетті. Тұрғындар тек ресми ақпарат көздеріне жүгінуі қажет. Тәртіп бұзушылар қатаң жазаланады. Адамдардың үйден шығуына тыйым салынады делінген қалалық штабтың мәлімдемесінде. Тұрғындарға жақын маңдағы азық-түлік дүкендері мен дәріханаларға баруға болады. Рұқсат қағазы бар қызметкерлер де жұмысын жалғастырады. Сауда, ойын-сауық орталықтары мен клубтар, мейрамханалар жабық күйінде қала береді. Сондай-ақ жұмыссыз апта режимі Алматы қаласында да 30 сәуірге дейін ұзартылды. Төтенше жағдайды қамтамасыз ету жөніндегі штабтың шешімі бойынша қаладағы барлық кәсіпорындар мен ұйымдардың жұмысы тоқтатылды. Тек шаһардың тыныс-тіршілігіне жауапты мекемелер ғана қызметін жалғастырады, дейді Алматы әкімдігі. Денсаулық сақтау министрлігінің ресми мәліметіне сай, елімізде коронавирус індетін жұқтырған тағы 10 жағдай тіркелді. Оның жетеуі Алматы қаласында, екеуі Нұр-Сұлтанда және тағы бір науқас Қызылорда облысында анықталған. Жалпы ең көп дерек Елордада тіркелді. Бас қалада 253 адам жұқтырды. Ал Алматы қаласында 172 науқас тіркелсе, Қызылорда облысында 119 жағдай анықталды. Сонымен қазір елімізде індетті жұқтырғандардың саны 961 адамға жетті. 99 адам жазылып шықты. Оны көз жұмды. Маңғыстаулықтар жаппай қан тапсырып жатыр. Бұған Ақтаудағы орталықтан қан қорындағы тапшылықты айтып, ақ халаттылардың аймақ тұрғындарына үндеу жариялауы түрткі болған. Медициналық ұйымдардың қызметкерлері алғашқы болып қан тапсырғандардың қатарында. Дәрігерлердің көпке үлгі етер әрекетін полицейлер де жалғады. Аймақ спортшылары да сауапты іске жұмылып орталыққа барды. Осылайша көпшіліктің қолдауымен аз уақытта донорлар саны көбейген. Тепсе темір үзетін мына жігіттер тұрақта қан тапсырып жүрген донорлар. Әрқайсысы қазақша күрес, дзюдо, самбодан қазақ елінің мәртебесін асқақтатқан балуандар. Мәселен, Манарбек Бейсекенов былтыр Кипрде самбодан өткен жарыста алтын медаль тақты. Чемпионатқа халықаралық дәрежедегі спорт шеберлері қатысқан. Ол спортқа баулып жүрген аймақ жастары да бапкердің үлгілі ісін жалғап қан орталығына барып жатыр. Осы жігіттер болып ұйымдасып келіп, осыған үлес қосайық деп өзіміздің қан тапсырып отырдық. Енді бұған дейін де келіп жүр. Қорқатын еш нәрсе жоқ. Бір жағынан қан тапсырсақ, бір жағынан өзіміздің қанымыздың құрамына, денсаулығымыздың қандай екенін тексертіп аламыз. Спортшылар сияқты кез келген осы маңғыстаулық тұрғын өзінің үлесін қосады, келет деген сенімдеміз. Донорлық қан құрамын талдау бірнеше кезеңнен тұрады. Бірі зертханалық жағдайда жасалса, енді бірі мынадай медициналық қондырғы көмегімен атқарылады. Машина өз жұмысын аяқтаған соң мәлімет компьютерге беріледі, монитордан көрініп тұрған ақпаратты орталық қызметкері журналға жазады. Қанның барлық топтарынан донорлық плазмаларды алу осындай технологиялардың көмегімен жүргізіледі. Яғни орталықта қан құрамын дайындау қызметі автоматтандырылған. Мұнда жұқпалы вирус, бактерия, бөртпелердің бар жоғын анықтайтын заманауи үлгідегі зертханада бар. Олармен жұмыс жасайтын мамандар арнайы дайындықтан өтіп келген. Бір түсінгеніміз, қазір аймақта тұратын донорлар саны 2500 асады. Бұл көрсеткіш әлі де аздық етеді. Қан тапшылығы болмау, үзілмеу бағытында донорларды әлі де шақыртудамыз. Автокөліктер бөлініп отыр. Ол донорларды үйінен әкеліп отырмыз, үйіне дейін жеткізіп салып отырмыз. Термометрия дейміз ғой, дене қызуын өлшеуін ұйымдастырылған. Одан кейін жаңағы ара қашықтық сақтау ережелері сақталған. Оларға бетперделермен қамтамасыз ету деген сияқты санитарлық эпидемиологиялық жаңағы індетке қарсы шаралардың бәрі күшейтіліп жұмыс жүргізіліп жатыр. Адам өміріне араша болуды ойлап қан тапсыруға келген әр азаматта орталық ұжымы қуана қарсы алады. Айтуларынша өткен айдан бері 100-ден астам тұрғын сауапты іске өз үлесін қосыпты. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, Хабар 24. Төтенше жағдай талаптарын ескермей, той томалаққа барып, кейін карантинге алынған азаматтарға әкімшілік шара қолданылады. Өкінішке қарай мұндай дерек Сыр өңірінде анықталып отыр. Одан бөлек күнделікті рейд барысында құқық бұзу фактілері тәркіленді. Нұрлан Жақыпбек толықтырады.
Қызылорда облысының Шиелі ауданында карантинге жатқызылған 12 адамға әкімшілік шара көріледі. Өйткені олар төтенше жағдай талаптарын ескермей, той-домалаққа жиналып індеттің таралуына себепкер болған. Жалпы бүгінде 40-тан астам тұрғыны коронавирус жұқтырған Шеген Қодаманов ауылындағы екі блок бекеттен айналып өткісі келетіндер табылады екен. Сондықтан елді мекенді айналдыра бірнеше жерден арық қазылып, төте жолдарға тосқауыл қойылған. Дегенмен облыс бойынша төтенше жағдай режимін бұзу фактілері тыйылар емес. Облыс бойынша жүргізілген рейдтер барысында төтенше жағдай талаптарын бұзудың 331 дерегі анықталды. Қызылорда облысының мамандандырылған әкімшілік сотымен 177 әкімшілік іс қаралып, 77 тұлға айыппұл салынса, 99 тұлға әкімшілік қамауға алынды. Облыс аумағында барлығы 35 бекет тәулік бойы қырағы жұмыс атқаруда. Оның бесеуі облыс орталығына қойылған. Тәртіп сақшылары күндіз-түні рейдке шығады. Адам аяғы айтарлықтай саябырсып, көлік нөпірі сейілгенімен көшеге бетперде тақпай шығып, бейжайлық танытатындар табылып жатыр. Қызылорда қала тұрғындарын бейберекет түсірген автокөлік әсіресе басқарған 39 автокөлік иесіне әкімшілік шара көріп отырмыз. Соңғы қаулыға сәйкес мына көшедегі бетпердесіз жүрген 14 азаматқа біз әкімшілік хаттама толтырып сотқа жолдап жатырмыз 476 бабымен әкімшілік кодексінің. Айта кетейік, карантин кезінде Қызылордада қылмыс 43%-ке азайған, ал жол көлік оқиғалары 25%-ке дейін кеміді. Бірақ шектеусіз тіршілікті баршаның тағатсыздана күтіп жүргені хақ. Мамандар індетті жеңіп, үйден тезірек шығу үшін үйден шықпауды тағы да бір ескертті. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Хабар 24, Қызылорда облысы. Өскемендегі кішігірім дүкендерде мемлекеттік комиссия бекіткен азық-түлік бағасының шекті мөлшері сақталмай отыр. Бұған бірнеше дүкенге кіріп зерттеу жүргізген біздің тілшілеріміз куә болып қайтты. Ал мониторингтік жұмыс тобымен жасалған рейд нәтижесі болса, керісінше қаладағы ірі сауда орындарының осы талаптан шығып отырғанын көрсетті. Қазір менің қолымда мемлекеттік комиссия бекіткен азық-түліктің шектік бағасы жазылған парақша тұр. Бұл парақшадағы сүйенетін болса, мінекей бірінші сұрыптағы ұнның бір келісінің бағасы 146 теңгеден аспауы тиіс. Макарон өнімдерінің бір келісі 194 теңгеден аспауы тиіс. Сонымен қатар мысалы сұйық майдың 1 литрінің бағасы 388 теңгеден аспау керек екен. Осы бағалар біз тұрған маңайдағы кішігірім дүкендерде сақталған бекен. Біз зерттеп көруді шештік. Әріптесім Анель екеміз. Енді Шанель, жүр көрейік. Жекеменшік дүкенге ұялы телефонымызбен кірдік. Көргеніміздей бұндағы бағаның комиссия бекіткен бағамен айырмашылығы жер мен көктей. Ең қажетті азық бағасының шектік нормасы таратылғалы бері біраз күн өтсе де ештеме өзгермеген. Подскажите, пожалуйста, вот почем у вас рожки? 245 за килограмм. 245, а мука первого сорта? 160. Тағы бір үлкендеу магазинге кіріп көрдік, бағада шек жоқ. Мәселен, қарақұмықтың бір келісі 420 теңге, яғни бекітілген бағадан 2 есе қымбат деуге болады. Макарон өнімдері 240 теңгеден сатылуда, ал негізі 194 теңгеден аспау керек еді. Осыдан соң қалада құрылған мониторингтік топпен хабарласып, рейдке бірге шықтық. Алдымен барғанымыз бөлшек сауда орындары болды. Айта кету керек, 10 шақты күн бұрын бұл жерде біршама заң бұзушылықтар анықталған еді. Табиғи монополияларды реттеу департаменті назарына іліккен соң жағдай дұрысталыпты. Келесі жұрт көп баратын азық-түлік сауда орталығының біріне бас сұқтық. Бұнда да тізімдегі ұн, күріш, нан бағасы бекітілген мөлшерден аспапты. Мына 75, сондықтан 500 грамм бәрі немен тексерумен бағамен келіп тұр. Біздің бір көзіміз жеткен нәрсе, кішкентай дүкендерге қарағанда осындай ірі сауда орталықтарындағы баға жақсы екен. Мәселен, алатын болсақ, мінекей күріштің бір келісі 306 теңге, яғни құжатта көрсетілген бағамен тең. Сонымен қатар мінекей майдың да бағасы 385 теңге 1 литрі. Сондай-ақ, тұз да көрсетілген бағаға сай 47 теңгемен сатылып жатыр. Тұтынушылар да жайбарақат, қалаған тауарларын алып жүр. Ешқандай қарбалас жоқ. Өз басым қатты бір қымбатшылықты байқамадым. Тек зімбір мен сарымсақтың бағасы уда екенін ғана көріп қалдым. Басқа гигиеналық заттар мен азық-түлік бағасында сондай қатты өзгеріс жоқ. Қоғам белсенділерінен құрылған жұмыс тобының айтуынша қаладағы кәсіпкерлердің дені комиссия бекіткен шектік бағаны қабылдай бастаған арасында елемей жатқандар болғанымен осындай қиын кезеңде халықты қолдауға ниет білдіргендер қатары көп дейді олар. Бүгінгі таңда ешкім қарсы емес. Бәрі дұрыс деп отыр. Айтқанымызды көнеді. Халықта бәрі қолдап отыр.
Өйткені күнделікті енді көріп отырсыз ғой енді. Басында, конечно, көп кемшіліктер болды. Міне бүгін енді бүгінгі таңда бәрі ұқты. Бұл халық үшін бүгінгі осы неден жағдайдан шығып кетсек, аман есен. Азықты қымбаттатқандар біздің саудамыз сол тауарды жеткізуші компанияның бағасына тәуелді. Айтпегенде шығынға ұшыраймыз деп уәж айтуда. Дегенмен талап ортақ. Естеріңізге салайық, президент тапсырмасына сай, төтенше жағдай кезінде әлеуметтік маңызы бар тауарлардың шектік бағасы сақталуы тиіс. Олардың қатарында нан, ұн, тұз, қарақұмық, макарон өнімі, сұйық май, жұмыртқа, күріш, сиыр еті бар. Осы 9 тауардың құнын қолдан өсірген дүкен иелеріне 265 мың теңгеден 530 мың теңге шамасында айыппұл салынуы мүмкін. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Өскемен, Хабар 24. Хабарымызды жаһан жаңалықтарымен жалғастырсақ, ОПЕК плюс елдері мұнай өндіру көлемін тәулігіне 9,7 миллион баррельге қысқартуға келісті. Екі ай мерзімге белгіленген келісім 1 мамырдан бастап күшіне енеді. Жалпы тараптардың ортақ мәмілеге келуіне Америка президенті себепкер болған. Ақ үй басшысы Сауд Арабиясы мен Мексика арасындағы шиеленісті шешу үшін келіссөздерге қосылып, мұнай өндіруді қысқарту бойынша Мексика міндеттемелердің бір бөлігін өз мойнына алды. Дональд Трамп қол жеткізген келісімге риза, өйткені ол ақштың энергетика саласында 100 мыңдаған жұмыс орнын сақтап қалуға мүмкіндік береді, дейді Америка басшысы. Бұл туралы ол өзінің твиттердегі парақшасында жазды. Жалпы отырыс қорытындысына Ресей тарапы да оң баға беріп отыр. Елдің энергетика министрі Александр Новактың сөзінше, осы мәселені шешу жолында қандай да бір қадам жасалмағанда әлемдегі мұнай қоймалары 1,5 айдың ішінде толып қалар еді. Ұлыбританияда бір тәуліктің ішінде коронавирустан 700-ден астам адам қайтыс болып, көз жұмғандардың жалпы саны 10 мыңнан асты. Сарапшылардың айтуынша, Біріккен Корольдік пандемияның Еуропадағы негізгі ошағына айналуы мүмкін. Себебі науқастар саны күн сайын 100-деп тіпті мыңдап анықталуда. Бүгінде ел бойынша 85 мыңнан астам науқас бар. Өткен аптаның соңына дейін олардың арасында Британ премьер-министрі Борис Джонсон да болды. Кеше ол дертінен айығып ауруханадан шықты. Бірақ үкімет басшысы әзірге қызметіне оралмайды. Дәрігерлердің кеңесімен Джонсон өз резиденциясында денсаулығын қалпына келтіру үшін ем алуды жалғастырады. Әлеуметтік қашықтық коронавируспен күресте күллі әлем елдері қолданып жатқан шараның бірі. Мемлекет басшылары азаматтарды үйден шықпауға шақырып отыр. Ал егер шыға қалса, кем дегенде 2 метр қашықтықты сақтауды ескертеді. Коронавирус айналдырған 2 айдың ішінде әлемді әбігерге салды. Індетті жұқтырғандар саны 2 миллионға жуықтады. Америкалық Вокс басылымы індеттің неге тез таралғанын былай түсіндіруге тырысады. Журналистер кәдімгі гриппен коронавирусты графика арқылы салыстырады. Егер тұмаудың белгілері бірден білінсе, ал ковид асықпайды. 5-6 күннен соң ғана аурудың алғашқы симптомдары көрінеді. Осы аралықта оның қанша адамға жұғуы мүмкін деген сұраққа Гурцкисакт неміс анимациялық студиясы жауап іздейді. Көрнекті иллюстрациялардың арқасында коронавируспен ауыратын бір науқас оны шамамен 4 адамға дейін жұқтыра алатыны анық көрінеді. Нәтижесінде пациенттер саны күрт көбейеді, орын жетіспейді, адамдар қайтыс болады, денсаулық сақтау жүйесі бұған дайын болмай шығады. Коронавирустың әсерін Стэнфорд университетінің медицина мектебінің қызметкерлері де көрсетті. 2 минуттық видеода вирустың әлем бойынша саяхаты суреттеледі және оны тоқтатпаса не болатыны бейнеленген. Ковидтен құтылатын жол бар, ол әлеуметтік қашықтықты сақтау, деді Стэнфорд дәрігерлері.
Дәрігерлердің бұл сөзін 21 жасар аниматор Лили Хевиште толық қуаттайды. Коронавируспен күресте әр адам маңызды. Осыны көрсету үшін аниматор 8000 доминоны пайдаланады. Доминоның көпке белгілі әсерінің арқасында аны көрсетеді. Егер бір адам үйге қалса, оның орны босап қалады. Демек, індеттің жұғу тоқтайды. Осылайша жүздеген, тіпті мыңдаған өмірлерді сақтап қалуға болады. Гүлжан Марқабаева, хабар 24. Чернобыль атом электр станциясы маңында 4 сәуірде басталған орман өрті әлі сөнбей тұр. Қызыл жалында ұздықтауға шахта жұмылдырылған. Алайда ауарайының қолайсыздығымен қураған ағаштар өрттің одан әрі өршуіне себеп болып тұр. Жалпы өткен жылы Украинада 17 мың орман өрті тіркелген. Өкінішке қарай бұл апаттың 95% адамдардың немқұрайлығынан болады екен. Киевтен Айда Қыдырбай жалғастырады. Биыл Украинада қыс жылы болды. Күндізгі ауа температурасы тіпті нөлден төмен түспеді. Қар мен жаңбыр аз жауғандықтан ағаштың жапырақтары да жылдам қуарады. Сондықтан тұтанған от лаулап тез жанып, оның соңы апатқа айналып отыр. 4 сәуірден бүгінгі күнге дейін Чернобыль атом электростанциясы маңындағы орман өртін Украина төтенше жағдайлар қызметі әлі де сөндіре алмай әбігерге түсуде. Мұндай өрттің адам денсаулығына да зияны шаш етектен. В СМИ есть мнение о том, что это был поджог. Бақ құралдары бұл өрттің қасақана жасалғанын жазған еді. Өкінішісі бұл ормандағы радиациялық шаң жоғарғы ауа температурасы арқылы аймақтарда да таралуы мүмкін. Бақшаңызға келіп қонады, немесе сіз бұл улы ауамен алаңсыз демалатын боласыз. Өткен жылы Украинада 17 мың орман өрті ресми тіркелген. Өкінішке қарай, бұл апаттың 95% адам қолымен жасалған. Бұл туралы Украина ішкі істер министрінің орынбасары Антон Герашенко мәлімдейді. Апта басында Украина депутаттары орман өрті қауіпсіздігіне немқұрайлы қарайтындармен күресті күшейтпек. Атап айтқанда, әкімшілік жаза көлемі ұлғаюы мүмкін. Мысалы, шөп пен құрғақ жапырақтарды орманда жағатындардың жазасы жеңіл. Оларға 170 пен 340 гривенге дейін айыппұл салынады. Депутаттар жаза көлемін 1000 гривенге дейін ұлғайтуды көздейді. Мысалы, штраф көлемінде емес, бұзақылар жазаланатынын ескертсе дейміз. Орман ағаштарын заңсыз кесушілер соңынан өрт қою арқылы да қылмыстарын жасырғысы келеді дейді мамандар. Ең өкініштісі далада демалушылардың салғырттығы да өртке әкеп соғуы мүмкін. Әлі күнге дейін жанып жатқан Чернобыль маңындағы орман өртіне күдікті 6 сәуірде ұсталды. 27 жасар тұрғын құқық қорғаушыларға қызық үшін жақтым деп ақталған екен. Алайда ойыннан өрт шығып тілсіз жау 4 сәуірден бүгінгі күнге дейін 5 гектар жерді жалмап үлгерген. Ал күдікті мұндай ойын үшін 2 немесе 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Аида Қыдырбай, Петр Бареко, хабар 24, Украинадан. Енді шетел баспасөз беттерінде жарияланған маңызды мақалаларға шолу, арнамыздан алыстамаңыздар. Француздық Атлантика журналы пандемияның саясат пен экономикаға оң әсер еткенін жазыпты. Осы індеттің арқасында ақш пен ресейдің арасындағы қарым-қатынас қайтадан қалпына келді. Мақала авторы Париждегі саяси зерттеулер институтының оқытушысы Зов Зераның жазуынша, ақш пен ресей сәуір айының басында ынтымақтастықтың жарқын үлгісін көрсетіпті. Владимир Путинмен телефон арқылы сөйлескен Дональд Трамп ресейден жеткен медициналық көмекті ризашылықпен қабыл алды. Ал бұл қадам екі елдің арасындағы қатынасты жақсартуға түрткі бола ма деп толғанады Зыра. Владимир Путин экономикалық дағдарысқа қарсы тұру үшін ресеймен кейбір жоғары лауазымдыларға соңғы жылдары салынған барлық халықаралық санкциялардың алынып тасталуын қолдайды деп жазады мақала авторы. Ресей мұнай, қару-жарақ, арктика мәселелері бойынша ақшпен жан-жақты келісімге келуге мүдделі. Алдағы қараша айында президенттікке қайта сайлануы күмән тудырған Дональд Трамп мұны пайдалануға тырысуы бек мүмкін, дейді сарапшы.
Deutsche Welle тілшісі Владимир Исипов Берлин билігінің кәсіпкерлерге дағдарысты жеңуге қалай көмектесіп жатқаны туралы жазыпты. Бүгінде Германия астанасында қатаң шектеу шаралары енгізілген. Елдегі шағын бизнестің қандай жағдайға тап болғанын баяндаған мақала авторы Лупс жүндікенін мысалға келтіріпті. Сауда орындары жабылардан бірнеше күн бұрын тұрғындар бұл дүкеннен бір жылға жететін жүнді түгел сатып алыпты. Дүкен иесі Штеффи Эстерер қолда бар қорды қызметкерлерімен өзіне тек екі айға жететінін есептеп қойған. Осылай қиналған кезде мемлекеттің қаржылай көмегі көпшіліктің көңілінен шықты. Берлин қаласының билігі федералды үкіметпен бірге кәсіпкерлерге мынадай жеңілдіктер жасады. Қиындыққа тап болған шағын кәсіпкерлерге алдағы 3 айдың ішінде қайтарымсыз ақшалай көмек беріледі. Бұл жәрдемақы әр адамның жағдайын ескере отырып төленеді. Кәсіпкерлерге 15 мың еуроға дейін көмек қарастырылған деп жазады материал авторы. Өтінімдерді қабылдаған Берлиннің инвестициялық банкінің сайтында адамдардың электронды кезекті бірнеше күн күтуіне тура келді. Дегенмен өз кезегін күтіп, өтініш бергендерге ақша келесі күні беріліпті. Мысалы, Штеффи Эстерер 12 мың евро алды. Мұндай кәсіпкерлер Берлинде 10 мыңнан асады. Өткен аптаның өзінде инвестициялық банк жеке кәсіпкерлер мен шағын кәсіпорындарға шамамен 1,4 миллиард евро көлемінде ақша аударды. Адамдардың сәнді киімдерге көзқарасы өзгере ме? Журналист және сән саласының маманы Манон Реноның бұл туралы пікірін Фигаро басылымынан оқи аласыздар. Қазір әлем халқының жартысынан астамы үйінде отыр. Осылайша киімнің әлеуметтік қызметі өз маңызынан айырылып барады. Егер әдемі киіміңізді ешкім көрмесе, онда гардеробтың қажеті қанша? Осылайша төрт қабырғаға қамалған адамдардың сәнді киімдерге көзқарасы өзгере бастайды, дейді мақала авторы. Енді қымбат киімдер бұрынғыдай сән салтанаттың белгісі емес. Байлық пен билікті паш ететін сәнді киімдер бұрынғыдай сұранысқа ие болмайды. Қазіргі алмағайып заманда сән қой, инфлюенсерлер әдемі үй киімі мен бассейннің қасында суретке түскен қаншалықты орынды болмақ деп бас қатыруға мәжбүр, деп жазған автордың ойынша, сән индустриясы дүкендері жабылып, фабрикалар және өндірістік тізбек тоқтап қалған соң үлкен дағдарысқа тап болды. Өміріңізді 10 жылға ұзартуға берілген мүмкіндік. Британдық Daily Mail таблоидының авторларының жазуынша, бұл үшін 4 пайдалы істің 3-еуін дағдыға айналдырсаңыз жеткілікті. Яғни, ешқашан темекі шекпеңіз, ішімдікке аса үйір болмаңыз. Жаттығуды көбірек жасап, дене салмағының индексін 25-тен асырмаған дұрыс. Халықаралық зерттеушілер тобы адамдардың өмір салты мен созылмалы ауруы жоқ кезеңінің арасындағы байланысты зерттепті. Мамандар жоғарыда айтылған 4 пайдалы істі әдетке айналдырғандардың дені сау болатынын анықтады, деп жазады автор. Орта есеппен 12 жарым жыл ішінде 116 мың адамды бақылаған ғалымдар осындай ұйғарымға келіпті. Осы зерттеулерден кейін семіздіктің жоғары қан қысымы мен холестериннің көптігімен және инсулинге төзімділікпен байланысты екендігі анықталды. Шылымқорлар қатерлі ісікке шалдықса, ішімдікке үйір жандардың бауыры сыр беруі мүмкін. Ал денсаулықты дене шынықтыру жаттығулары ғана нығайтатыны белгілі болды, деп жазады Daily Mail. Хабарымызды жалғастырамыз. Денсаулық сақтау министрлігінің ресми мәліметіне сай, елімізде коронавирус індетін жұқтырған тағы 10 жағдай тіркелді. Оның 7-і Алматы қаласында, 2-і Нұр-Сұлтанда және тағы бір науқас Қызылорда облысында анықталған. Жалпы ең көп дерек Елордада тіркелді. Бас қалада 253 адам жұқтырды. Ал Алматы қаласында 172 науқас тіркелсе, Қызылорда облысында 119 жағдай анықталды. Сонымен қазір елімізде індетті жұқтырғандар саны 961 адамға жетті.
99 адам жазылып шықты, оны көз жұмды. Елордада күйеуінен жәбір көретін келіншектер күрт көбейіп кеткен. Әсіресе карантин кезінде табыстан қағылған отбасылар жиі жанжалдасатын болған. Қаладағы дағдарыс орталықтарында тіпті орын тапшы болып барады. Көмекке мұқтаж жандармен Дастан Сейілханұлы сөйлесіп келді. Ертең саған осындай тамақтар пісіріп беремін. Баклажан, қиярдан жасалған. 5 жастағы бұл бүлдіршін үлкендерден жасқанып қалған. Анасымен ғана сөйлеседі. Өз әкесі өзектен тепкен, сондықтан шығар ер адам көрсе тартыншақтайды. Саржан, сен садикке барасың ба? Садикке бардың ба? Жауап бер. Айта ғой, ұялма, айта ғой. Айт. Маржан, жауап бер. Маржанның екі сіңілісі бар. Кішісі 8 айлық. Қазір алаңсыз ұйықтап жатыр, өз әкесінен өгейлік көрген олардың не жазығы бар дерсің. Ал анасы қыздарына көз жасын көрсеткісі келмейді. Енесінің қоқайынан үйінде қала алмапты. Балаларын ертіп осы орталыққа келген. Ұрыс керіс болғаннан кейін балаларыңызды алып бұршаққа келді. Кетіп қалдым. Сізді тоқтатуға, көндіруге, сөйлесуге талпынған жоқ болды. Олар айқайлайды, ұрады, отыр дедім саған деп. Мен арқамнан тепті, белімнен де, аяғым дәл басама жүрім. Шашымнан жылады, бетімнен ұрады, солай түсіндіргілер келеді. Кетпейсің шықайда, шықпайсың квартираға бөлек деп ше. Солай мені отырғызып қойғысы келеді. Ондай кезде күйеуіңіз араша түспей ме? Күйеуім үйде сондай бір ұрыс болатса, ол шығып кетіп қалады далаға. Мен қорғамайды. Қайын жұртынан қорлық көрген келіншек қазір пәтер кезегіне тұра алмай жүр. Құжат рәсімдеуге көмектесетін адам болса дейді. Жалғыз бастана осыған дейін еден жуып келген. Үйден кеткелі шарасыз күйде қалыпты. Туыстарынан да көмек сұраған, бірақ жағдай жұтан олар да қаражаттан қысылып жатқанға ұқсайды. Енді сізге дәл қазір қандай көмек керек болды? Дәл қазір маған сол ақшалай көмек керек. Қыздарымды өзім сәл-сәл аяққа тұрған жасу. Қызым бір жасқа толса жұмысқа шығам деп отырмын. Балаларым садикке беруім керек. Өзіңіздің жұртыңыз бұл жағдайдан хабардар ма? Өзім жұртым хабардар, мамама айттым. Мамам алдында бір жағдай болған осындай. Сонда ажырас дегенде мен ажыраспаған едім. Енді жаңағыдай жолама деп отыр. Тағдыр тәлкегіне ұшыраған мұндай келіншектер көп мұнда. Әсіресе карантин кезінде хабарласып көмек сұрайтындар күрт көбейіп кеткен. Қазір бізде күйеуінен жәбір көрген 7 келіншек бар. 9 баланы өз қарауымызға алдық. Күнделікті ас ауқатын әзірлеп береміз. Карантин кезінде 20-дан асы әйел хабарласып бізден көмек сұрады. Бірақ орталық шағын болғандықтар барлығын бірдей қабылдай алмадық. Қор басшылығы қысым көрген келіншектерге жәрдемақы рәсімдеуге көмектесіп жүр. Кейбіріне пәтер жалдап беріпті. Бірақ орталықта азық түлік таусылып жатыр. Балалардың ойнайтын ойыншықтары да жоқ, жиһаздары да ескіріп кеткен. Осындайда қол ұшын созатын жомарт жандар болса дейді. Мы получаем часть через управление труда и социальной защиты на Қалалық еңбек және халықты әлеуметтік қорғау басқармасы орталық қызметкерлерінің айлығына ақша бөледі. Қалғанын өзіміз төлеуге мәжбүрміз. Бұл орталықта әйелдер жарты жыл ғана тұра алады. Осы аралықта тығырықтан шығатын жолды табулары керек. Тағы біраз қалдыруға болатын еді, бірақ көмек сұрап келетіндердің қарасы азаймай тұр. Дастан Сейілханұлы, Арман Ақшабаев, хабар 24. 12 сәуір күнгі жағдай бойынша Алматыда 15 медицина қызметкері коронавирус инфекциясын жұқтырды. Бұл туралы қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасы хабарлады. Науқастардың арасында бір жүкті әйел бар. Айта кетейік, бұған дейін 12 медицина маманнан вирус анықталған болатын. Осылайша соңғы 2 тәулікте 27 маман коронавирусқа шалдықты. Олардың қатарында дәрігерлер де, медбикелер де бар. Таратылған мәліметке сәйкес, 2 науқас ауыр халде жатыр. Қалғандарының денсаулығы қанағаттанарлық жағдайда. Интервью, что не бывает.
Ертіс өңірінде бүгіннен бастап карантин жарияланды. Бұл туралы Павлодар облысының бас санитарлық дәрігері қаулы етті. Құжатта көрсетілген негізгі талаптарға орай ерекше жағдайда жұмыс істейтін азаматтарды қоспағанда өзгелерге қала аудандардың аумағына кіріп шығуға тыйым салынды. Облыстағы елді мекендердегі карантиндік аумақтар бақылауға алынып, темір жол және автовокзалдардың жұмысы уақытша тоқтатылды. Сонымен қатар білім беру мекемелері мен екінші деңгейлі банктер жұмыс істемейді. Тамақ өнімдері мен дәрі-дәрмек саудаланатын нысандардың жұмыс режимі таңғы 9-дан кешкі 8-ге дейін шектелді. Сондай-ақ азаматтар тұрғылықты жерден тыс аумақта жүргенде маска кию керек. Әзірге карантин мерзімінің қашанға дейін ұзартылатыны белгісіз. Бүгін Елордада жұмысын қайта бастайтын кәсіпорындардың нақты тізімі қаралады. Төтенше жағдай режимін қамтамасыз ету жөніндегі қалалық штабтың мәлімдеуінше, мемлекеттік комиссияның отырысында қызметін жандандыруы тиіс мекемелер анықталады. Бұған дейін президент карантиннің ұзартылуына байланысты жұмыс орындарының тізімін қайта қарауды тапсырған еді. Қызметін бастайтын нысандар қатаң санитарлық эпидемиологиялық тәртіпті қамтамасыз етуге міндетті. Тұрғындар тек ресми ақпарат көздеріне жүгінуі қажет. Тәртіп бұзушылар қатаң жазаланады. Адамдардың үйден шығуына тыйым салынады делінген қалалық штабтың мәлімдемесінде. Тұрғындарға жақын маңдағы азық-түлік дүкендері мен дәріханаларға баруға болады. Рұқсат қағазы бар қызметкерлер де жұмысын жалғастырады. Сауда ойын-сауық орталықтары мен клубтар, мейрамханалар жабық күйінде қала береді. Сондай-ақ жұмысы запта режимі Алматы қаласында да 30 сәуірге дейін ұзартылды. Төтенше жағдайды қамтамасыз ету жөніндегі штабтың шешімі бойынша қаладағы барлық кәсіпорындар мен ұйымдардың жұмысы тоқтатылды. Тек шаһардың тыныс-тіршілігіне жауапты мекемелер ғана қызметін жалғастырады, дейді Алматы әкімдігі. Түркістан облысының Ордабасы ауданында 2661 отбасына атаулы әлеуметтік көмек тағайындалды. Биылғы жылдың 1-ші 90-ында 656 жанұя жәрдемақы алған. Олардың арасында өз кәсібін ашып бизнеске қадам басқандары да бар. Тілшіміз Жандос Шумабек айтып береді. 23 жасар Сайра Еліміз үш баланың анасы. Бұрын бала тәрбиесімен үйде отырған, жолдасы электрик. Бірақ айлығы шайлығынан артылмапты. Сондықтан өткен жылы өзде жұмыссыз ретінде тіркеліп, атаулы әлеуметтік көмекке қол жеткізген. Ай сайынғы жәрдемақысын жинаған келіншек гүл дүкенін ашуды ұйғарыпты. Себебі гүл өсіріп баптауды бала күнінен ұнататынын айтады. Сондай-ақ өзде қолдан гүл жасайды. Жақсы, әзірге менде көбінесе осы үйде гүлдерім өтіп жатқан, сосын қолдан жасаған гүлдерім заказбен кетеді. Өзім үйде негізі гүлдер жасаймын, қолдан, материалдан жасаймын. Жаңағы формаларын бәрін өзім кесіп, қолдан өзім келтіріп отырамын. Жолдасым ішіндегі светтерін, жарықтарын жүргізіп отырады. Светильник гүлдерге көбінесе заказ сол интернет арқылы содан келеді. Қалғандары осы магазиннен тірі гүлдеріме осылай келіп алып кетушілер бар. Биыл Ордабасы ауданында 2661 отбасына атаулы әлеуметтік көмек тағайындалған. Бүгінге дейін 656 отбасыға 57 миллион теңге көлемінде көмек беріліпті. Сонымен қатар биылдан бастап кепілдендірілген әлеуметтік пакет те берілуде. Мәселен, өткен жылы ауданда 5000-нан аса отбасы көмек алып өз кәсібін ашқан. Бұның ішінде айтатын болсақ, шаштараз, асхананы игеру, пластик терезелерді өңдеу, мал шаруашылығымен жұмыс жасап жатқандар бізде өте көп. Ірі қара мал асырау, олардың өнімдерін өндіру. 2019 жылы грант қайтарымсыз деген беріле бастады. Оның ішінде біздің ауданда 372 азамат алды. Қазір олар да өздерінің кәсіптерін ашып, дөңгелетіп жұмыс жасауда. 505 мың теңге көлеміндегі бір рет қайтарымсыз грант 29 жасқа дейінгі азаматтарға беріледі. Сондай-ақ оған көпбалалы аналар мен жұмысқа қабілетті мүгедектер де ие бола алады. Биыл ауданда мұндай мүмкіндікке 100-ден аса азамат қол жеткізеді деп күтілуде. Жандос Шумабек, Ерболат Әбіш, Самат Нағашыбекұлы, Хабар 24, Түркістан облысы. Қостанай облысында жұмыспен қамтудың жаңа жол картасы аясында 275 инфрақұрылымдық жобаны жүзеге асыру көзделіп отыр. Атап айтсақ, әлеуметтік, мәдени, тұрғын үй және инженерлік көліктік нысандар құрылысын жүргізу, жөндеу жұмыстары жоспарланған. Сондай-ақ елді мекендерді абаттандыруға ерекше көңіл бөлінбек. Осы жобалардың арқасында 13435 жұмыс орны ашылады. Соның 7000-ы жұмыссыздарға есептелген. Олардың айлық жалақысы төменгі еңбекақының 2 есе мөлшерінен, яғни 85 мың теңгеден кем болмауы тиіс. Жалпы жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша биыл облысқа 53 миллиард теңге бөлініп отыр. Бұл жобаға қатысу үшін мынау жұмыссыз азаматтар, жаңа жұмыспен қамту орталықтарына барып,
сол мамандарға барып өтініш білдіреді. Сол өтініш бойынша өздеріме құжаттар қабылданады. Ауыл жерлерде ауылдық әкімдіктерге хабарласты, әкімдіктер арқылы бізге шығады. Осы бағыт бойынша осылар жұмысқа тұрады. Солтүстік Қазақстан облысында агроөнеркәсіп саласын дамытуға мемлекеттен 40 миллиард теңгеден астам субсидия беріледі. Қазір өңірде егістік науқанына дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ауыл шаруашылығы басқармасы берген мәлімет бойынша агроқұрылымдар тұқым, жанармай қорымен толық қамтылған. Биыл диқандар қауымы 4 миллион 200 мың гектар жерге дән себуді жоспарлап отыр. Сонымен қатар оларға 130 мың тонна минералды тыңайтқыш қарастырылған. Бүгінгі таңда шаруаларға көктемгі дала жұмыстарын жүргізуге 14 миллиард теңге қаржылай қолдау көрсетілді. Қазіргі уақытта облыс бойынша 98% техника дайын, 2% сол 1-2 аптаның ішінде дайын болады. Биылғы 3 айдың ішінде біздің ауыл шаруашылықтар 407 техника алды. Ол бағасына қарағанда 6,5 миллиард теңгеге құрайды. Биыл Қызылорда қаласының көшелерін жөндеуге өткен жылмен салыстырғанда 2 есе көп қаржы бөлінді. Сондай-ақ мемлекеттік жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында да бірқатар елді мекеннің жуу мәселесі шешімін таппақ. Қомақты қаржыға салынатын ауқымды құрылыс барысын Нұрлан Жақыпбеков тарқатып айтады. Бұл Қызылорда қаласының орталығынан шеткері қоныстанған мөлтек аудандардың бірі. Соңғы 10 жылда ауқымы кеңейіп, жаңа үйлер, көшелер пайда болған. Бірақ жолы сын көтермейтін. Жауын жауса, ми батпаққа айналатын сүрлеу бүгіннен бастап, тақтайдай тегіс көшеге айналды. Қазіргі жағдайда әсіресе коронавирус індетінің кезінде бүкіл әлемде алып отқан дағдарысқа қарамастан, осындай біздің халқымыздың әл-ауқатын арттыру бағытында жүргізіп жатқан жұмыстарына шын жүректен тағы да алғысымды білдіремін. Биыл тозығы жеткен көшелерді жөндеуге жергілікті бюджеттен 1 миллиард теңге бөлінді. Оның басым бөлігі шет аймақтарға тиесілі. Қалаға қарасты ауылдық елді мекен жолдары да жаңғыртылмақ. Мұнан бөлік мемлекеттік жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы шеңберінде де ауқымды құрылыс жобалары іске асады. Жұмыспен қамтудың жол картасы аясында бөлінетін қаражаттың көлемі қазір 10 миллиардтың үстінде бөлінді отыр. Бұның бәрі тек қана жолға емес. Онда жаңағы әлеуметтік саланың құрылысы бар, одан бөлек жол бар, одан бөлек жаяу жүргінші жолдары бар, тротуар дейміз. Одан қоса біздің жергілікті бюджеттен де көптеген қаржы бөлініп отыр. Тек қана жаңағы шеттегі елді мекендердің өзінен 66 көше. Біздің жаңағы қаланың осы Әл-Фараби, Кіби, Шанхай, Гагарин мөлтек аудандарында 50 көше. Бұл өте үлкен жұмыс, көп жұмыс. Өткен жылы облыс орталығындағы 30 көшеге асфальт төселген болатын. Биыл қаланың 100-ден астам көшесі жөнделеді дейді мамандар. Нұрлан Жақыпбеков, Қанат Еңсебаев, Айтмұхамед Байділдаев, Хабар 24, Қызылорда. Қарағанды облысында 17 үйге жаңа лифт орнатылады. Тағы 8-і орнатылуға дайын тұр. Бұл былтырғы лифт шаруашылығын модернизациялау бағдарламасының жемісі. Алдағы 3 жылда облыстың 5 қаласында істен шыққан 360 жедел сатыны осы бағдарлама бойынша қалыпқа келтіру жоспарланған. Бұл 9 қабатты үйдің тұрғындары табанынан таусылып пәтеріне баспалдақпен көтеріліп жүрген. Жағдай әсіресе балалы отбасылар мен қарттарға қиындық тудырған еді. Енді міне ескі лифтінің орнына су жаңасы орнатылды. 8 жыл бойы ай сайын төленетін төлем де қалтаны қақпайды. Тұрғындар да мәселенің шешім тапқанына риза. Үлкен кісілерге, оларда бұрын лифт болмағанда көмектесіп жүретінбіз үйді тасып салуға. Қазір лифт қойды. Қарындастарым бар, бауырларым бар, мен оларды шығаратын жазда осылай. Сол лифт болмағанда көтеріліп қиналатынбыз. Былай үлкен кісілер қаз лифтпен. Үш айдың ішінде жөндеп қойды. Мен ай сайын 3421 теңге төлеймін. Бұрын дүкенге барып келу мұң болса, енді бұл мәселе шешілді. Әкімдік биыл және келер жылы 120 лифтті орнатуға ниетті. Осы жобаны жүзеге асыру үшін белорустік компаниямен келісім жасалған. Мамандар бір лифтіні әкеліп орнату құны шамамен 9 миллион теңге шығатынын айтады. Орнатушы қарағандылық мердігер компания. Сондай-ақ олар лифтінің әрі қарай пайдалану мен қызмет көрсетуіне де жауапты. Лифтіні орнату үшін алдымен үй тұрғындарымен келіссөз жүргізіледі. Тұрғындардың ең бастысы келісімдерін аламыз. Келісімдер алғаннан кейін, өзі әркім келісім бергеннен кейін, өзі құны шығарғаннан кейін, өзі келісім бойынша 8 жылға шейін жаңағы
қаражатын қайтарады ай сайын 3,5-5 мың теңгеде, әр үйдің несіне байланысты, көлеміне байланысты, сондықтан бұл жұмыстар жалғасуда. Келіспеген үйлер бойынша әлі бәрі жұмыстар жүргізіп жатырмыз, түсіндіру жұмыстарын. Сондықтан біз қазір орнатқан үйлеріміз толық тұрғындар келісім беріп отырған үйлер. Жауаптылар қазір карантинге байланысты жұмыстар тежеліп тұрғанын да жасырмайды. Онымен қатар күнде құбылған валюта бағамына байланысты лифт бағасы да өсеме деген күдік бар. Қазір облыс қалаларында 360 лифтіні ауыстыру керек, тағы 800-дің пайдалану мерзімі өтуге жақын. Дәуренбек Бақдәулет, Сайлау Егіліков, Аслан Демесбаев, Хабар 24, Қарағанды облысы. Денсаулық сақтау министрлігінің ресми мәліметіне сай, елімізде коронавирус індетін жұқтырған тағы 10 жағдай тіркелді. Оның 7-і Алматы қаласында, 2-і Нұр-Сұлтанда және тағы бір науқас Қызылорда облысында анықталған. Жалпы ең көп дерек Елордада тіркелді. Бас қалада 253 адам жұқтырды. Ал Алматы қаласында 172 науқас тіркелсе, Қызылорда облысында 119 жағдай анықталды. Сонымен қазір елімізде індетті жұқтырғандар саны 961 адамға жетті. 99 адам жазылып шықты, оны көз жұмды. Маңғыстаулықтар жаппай қан тапсырып жатыр. Бұған Ақтаудағы орталықта қан қоры тапшылығын айтып, ақ халаттылардың аймақ тұрғындарына үндеу жариялау түрткі болған. Медициналық ұйымдардың қызметкерлері алғашқы боп қан тапсырғандардың қатарында. Дәрігерлердің көпке үлгі болатынын әрекетін полицейлер жалғады. Аймақ спортшылар да сауапты іске жұмылып орталыққа барды. Осылайша көпшіліктің қолдауымен аз уақытта донорлар саны көбейген. 70 темір үзетін мына жігіттер тұрақты қан тапсырып жүрген донорлар, әрқайсысы қазақша күрес, дзюдо, самбодан қазақ елінің мәртебесін асқақтатқан балуандар. Мәселен, Манарбек Бейсекені былтыр Кипрде самбодан өткен жарыста алтын медаль тақты. Чемпионатқа халықаралық дәрежедегі спорт шеберлері қатысқан. Ол спортқа баулып жүрген аймақ жастары да бапкердің үлгілі ісін жалғап, қан орталығына барып жатыр. Осы жігіттер болып ұйымдасып келіп, осыған үлес қосайық деп өзіміздің қан тапсырып отық. Енді бұған дейін де келіп жүр. Қорқатын еш нәрсе жоқ. Бір жағынан қан тапсырсақ, бір жағынан өзіміздің қанымыздың құрамына, денсаулығымыздың қандай екенін тексертіп аламыз. Спортшылар сияқты кез келген осы маңғыстаулық тұрғын өзінің үлесін қосады, келеді деген сенімдеміз. Донорлық қан құрамын талдау бірнеше кезеңнен тұрады. Бірі зертханалық жағдайда жасалса, енді бірі мынадай медициналық қондырғы көмегімен атқарылады. Машина өз жұмысын аяқтаған соң мәлімет компьютерге беріледі, монитордан көрініп тұрған ақпаратты орталық қызметкері журналға жазады. Қанның барлық топтарынан донорлық плазмаларды алу осындай технологиялардың көмегімен жүргізіледі. Яғни орталықта қан құрамын дайындау қызметі автоматтандырылған. Мұнда жұқпалы вирус, бактерия, бөртпелердің бар жоғын анықтайтын заманауи үлгідегі зертханада бар. Олармен жұмыс жасайтын мамандар арнайы дайындықтан өтіп келген. Бір түсінгеніміз, қазір аймақта тұратын донорлар саны 2,5 мыңнан асады. Бұл көрсеткіш әлі де аздық етеді. Қан тапшылығы болмау, үзілмеу бағытында донорларды әлі де шақыртудамыз. Автокөліктер бөлініп отыр, ол донорларды үйінен әкеліп отырмыз, үйіне дейін жеткізіп салып отырмыз. Термометрия дейміз ғой, дене қызуын өлшеуін ұйымдастырылған. Одан кейін жаңағы ара қашықты сақтау ережелері сақталған. Оларға бетперделермен қамтамасыз ету деген сияқты санитарлық эпидемиологиялық жаңағы індетке қарсы шаралардың бәрі күшейтіліп жұмыс жүргізіліп жатыр. Адам өміріне араша болуды ойлап қан тапсыруға келген әр азаматты орталық ұжымы қуана қарсы алады. Айтуларынша өткен айдан бері 100-ден астам тұрғын сауапты іске өз үлесін қосыпты. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, Хабар 24. Төтенше жағдай талаптарын ескермей, той томалаққа барып, кейін карантинге алынған азаматтарға әкімшілік шара қолданылады. Өкінішке қарай мұндай дерек Сыр өңірінде анықталып отыр. Одан бөлек күнделікті рейд барысында құқық бұзу фактілері тіркеледі. Нұрлан Жақыпбеков толықтырады.
Қызылорда облысының Шиелі ауданында карантинге жатқызылған 12 адамға әкімшілік шара көріледі. Өйткені олар төтенше жағдай талаптарын ескермей, той-домалаққа жиналып індеттің таралуына себепкер болған. Жалпы бүгінде 40-тан астам тұрғыны коронавирус жұқтырған Шеген Қодаманов ауылындағы екі блок бекеттен айналып өткісі келетіндер табылады екен. Сондықтан елді мекенді айналдыра бірнеше жерден арық қазылып, төте жолдарға тосқауыл қойылған. Дегенмен облыс бойынша төтенше жағдай режимін бұзу фактілері тыйылар емес. Облыс бойынша жүргізілген рейдтер барысында төтенше жағдай талаптарын бұзудың 331 дерегі анықталды. Қызылорда облысының мамандандырылған әкімшілік сотымен 177 әкімшілік іс қаралып, 77 тұлға айыппұл салынса, 99 тұлға әкімшілік қамауға алынды. Облыс аумағында барлығы 35 бекет тәулік бойы қырағы жұмыс атқаруда. Оның бесеуі облыс орталығына қойылған. Тәртіп сақшылары күндіз-түні рейдке шығады. Адам аяғы айтарлықтай саябырсып, көлік нөпірі сейілгенімен көшеге бетперде тақпай шығып, бейжайлық танытатындар табылып жатыр. Қызылорда қала тұрғындарын бейберекет түсірген автокөлік әсіресе басқарған 39 автокөлік иесіне әкімшілік шара көріп отырмыз. Соңғы қаулыға сәйкес мына көшедегі бетпердесіз жүрген 14 азаматқа біз әкімшілік хаттама толтырып сотқа жолдап жатырмыз 476 бабымен әкімшілік кодексінің. Айта кетейік, карантин кезінде Қызылордада қылмыс 43%-ке азайған, ал жол көлік оқиғалары 25%-ке дейін кеміді. Бірақ шектеусіз тіршілікті баршаның тағатсыздана күтіп жүргені хақ. Мамандар індетті жеңіп, үйден тезірек шығу үшін үйден шықпауды тағы да бір ескертті. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Хабар 24, Қызылорда облысы. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат қарына қосылып болсын.